Бүгінде Пекинде Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдер мемлекет басшылары кеңесінің отырысы болып өтті. Сонымен қатар отырысқа ұйым жанындағы бақылаушы мемлекеттер делегациясының басшылары, халықаралық ұйымдардың өкілдері де қатысты. Талқылау барысында өңірдегі және жалпы әлемдегі ағымдағы ахуал, халықаралық және өңірдегі өзекті мәселелер, сондай-ақ Шанхай ынтымақтастық ұйымын одан әрі дамытудың келешегі туралы пікір алмасылды. Қазақстан президенті ұйымның басым міндеті сауда-экономикалық және инвестициялық ынтымақтастық әлеуетін тиімді пайдалану және іскерлік байланыстардың динамикасын күшейту болып табылатынын атап өтті. Бұдан бөлек мемлекет басшылары Ауғанстан Ислам Республикасына Шанхай ынтымақтастық ұйымы жанындағы бақылаушы мәртебесін және Түркия Республикасына ұйымның диалогы бойынша серіктес мәртебесін беру туралы шешім қабылдады. Келіссөздердің қорытындысы бойынша Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдер мемлекет басшыларының ұзақ мерзімді бейбітшілік және бірлесе өркендеу өңірін қалыптастыру туралы декларациясы қабылданды.